Бізде Ақсұңқар бағдарлама өте еркін түрде. Болды. Білесің ғой. Көрдің ба жалпы табуды? Ой, көрем, бәрін көрем. Кім ұнады саған көбінесе? Мама Мирас. Несімен ұнады? Қандай... Бұрынғы нелерді айтты да керек. Қазір не жетпейді, анау-анау. Үлкен кісілер деген сияқты. Сондай нәрселерді айтты. Құндылықтарды айтты дейсің ғой. Құндылықтарды айтты керек. Керек нәрселерді айтты. Сен бүгін керек нәрселерді айтуға дайынсың ба? Дайын сияқты. Қазақ эстрадасына не жетпейді? Жастарға көп қолдау жоқ та. Кімнен көңілің қалды? Сеймо, блоктан ау деймін қазір осы әңгіме таран болып қалсын деген. Үйленгеннен кейін маска шешіліп қалды. Оның анасына ауыр сөздер айтып тастаған. Маған внимание жетіспей жүр. Пәктігін сақтау керек болды. Нагло айтайын ба осы? Қайрат Нұртасқа ән жаздың ба? Иә, қайырмасын мен жаздым. Бірақ оны көп жерде айтылмайды ол нәрсе. Бір уағыз бар. Гитаристер тозаққа кіреді. Кім ол деп жүрген? Көп адам жүреді. Қайырлы күн, құрметті көрермен, сіздермен бірге мен Анара Батырхан. Бұл табу бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта талантты жас әнші, гитарист, красавчик Ақсұңқар. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Қалай? Қуаныштым, шақыртуларыңызға рахмет. Көптен көп. Сен кәдімгідей қуанышты екенің көрініп тұр, Ақсұңқар. Тамаша. Ақсұңқармен негізінде біз көріспегелі бір жылдай уақыт болып қалды, иә? Мәссаған. Не өзгерістер болып жатыр, Ақсұңқар? Қазір сол Шымкент қаласындамын. Өзім үйдің кенжесі болғандықтан анамның қолында тұрып жатырмын. Иә, үйде сен жалғызсың, иә? Жоқ, туған ағам бар. Туған ағаң, иә. Ол бөлек тұрады. Ол бөлек тұрады. Аха. Жаңа мен сені таныстырдым ғой. Сол кезде сені блогер деп айтқан жоқпын, бірақ айтуым керек пе еді? Мені ба? Қай жақынырақ, блогер ма әлде гитарист па? Әрине, өнер жақын. Бірінші кезекте. Енді яғни өнер ол халық бірінші гитарамен таниды ғой мені. Бірінші шертте. Сол үшін гитарист дегеніңіз өте дұрыс болды. Yeah. Блогер деп қоспағаным жақсы болды, иә? Сен негізінде блогер болғаныңа аз уақыт болды ғой, иә? Көп болған жоқ, иә? Жоқ, негізі мен блогерсіммен бүйтіп қатты кіріп айналысқан жоқпын ғой. Просто өзімнің күнделікті өмірімді түсірдім. Солай. Сол үшін де. Одан кейін осы қазіргі NNN, осы өзіміздің ортамен баяғыдан араласқандықтан, қуаныштарымызда бірге жүргендіктен мені де көп адам шатастырады да. Блогер деп. Блогер деп, иә. Негізі... Әлтетін блогер. Гитарист блогерсің, көрі. Давай солай боласын. Солай болсын. Гитарист блогер Ақсұңқар. Жаңа өзің айтып жатсың, Шымкентте тұрып жатқаныңа біраз болды. Бір жылдай болып қалды. Алматыны сағынасың ба? Сағынам. Әрине, бұл жақта мен студенттік өмірім өтті. Ең бірінші. Араймен танысқан уақыттар өтті. Жоқ, негізі оралатын болды. Иә, Алматының әрбір бұрышында мен үшін естеліктер, ыстық естеліктер өте көп. Сол үшін Шымкентке көшіп кетуіңе не себеп болды? Анаң қасында боламын деп шештің. Иә. Не үшін дейсіз ғой? Шымкенттен бірінші мен Алматыға анамды алып келгім келді осы жақта жүрген кезімде. Айтам мамама, көшейікші, өтініш осы жақта, бәрі жұмыстың бәрі осы жақта ғой, шығармашылықтың бәрі осы жақта болады ғой. Өкінішке орай анам біраз жылдан бері сол Шымкентте облыстық ауруханада жұмыс істейді. Солай өзінің енді қалай айтады, құрбыларымен бірге зейнетке шыққысы келеді былай айтқанда. Сосын екінші себебі таулы аймақ анамның денсаулығына әсер етеді, кішкене астма дейді ғой, кішкене сондай жағынан. Сол үшін де енді туған туысқандарын қасында кеткісі келмейтін шығар мүмкін. Бірақ әлде де үміт бар шығар көшіп алу. Осы бағдарламада айтатын шығарсың. Біз де айтайық. Көшекші Алматы. Өзің қатты көшкің келетін сияқты, Алматыға. Алматыда тұрғың келетін сияқты. Жоқ, негізі мен осы бір жыл Шымкентте тұрдым ғой. Иә. Шымкенттегі мынау атмосфераны, аураны сезінгеннен кейін менде қазір 50-50. Өйткені өзіңіз білесіз, 2017-те Алматыда қызу болды ғой, бір-бірімізбен араласып, синергия көп болды да бұл жақта. Енді қазіргі Шымкент сол бұрынғы 2017 жылғы Алматының атмосферасында тұрды. И қалай айтады, просто шығармашылық жағынан басын біріктірсе бүкіл өнер адамы, ол жақтан да бір күшті дүниелер шығатын сияқты да. Шымкент қаласында сен тудың. Енді сені Шымкентский деп айтсақ бола ма? Білесің ғой, осы сөз стереотип негізінде қалыптасып қалған. Шымкентский деген сөз. Қас сол стереотип сөз бар ма? Әлде қас кетті ма ол сөз? Толық келісем олай атауыңызға.
Енді өзің мақтанасың. Стереотип, иә, әрине мақтанам. Стереотипті білем. Өзім ең бірінші Алматыға келген кезде де бөлек деген енді шымкентский бір нәрсе еді. Бірақ ең қызығы менің осы Алматыға келіп піскен ортам Лұқпан Жолдасов ағамыздың студиясы болды. Ең бірінші. Иә. Yeah. Өйткені мен оқуға түскенде Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінде. Батыстың жігіттері мен бауырларым айналып кетті да. Жатақханада бірге тұрдық. Сол жігіттер арқылы ең бірінші мен Лұқпан ағаның студиясына бардым. Лұқпан ағамен таныстым. Және ол жақта енді кішкене әзіл ретінде айтады: «Ой, Шымкентский, ой, Шымкентский» деген сияқты. Бірақ көңіліңе тимейтін ба? Жоқ, мен көңіліме тимейтін. Өйткені онда тұрған не бар? Ол жай ғана сөз. Сөз. Жай ғана сөз мен үшін. Қазір айта ма солай? Қазір айтпайды. Өйткені көздері жетті көп адамның, что андай қулық менің бойымда жоқ негізі. Сіздің өзіңіздің де байқайтын шығарсыз. Яғни Шымкентский адамдарда қулық бар кішкене. Шымкентский адамдар болғанда былай да, қаланың өзінде тұратын адамдарда қулық жоқ негізі. Қарапайым сөйлесеміз. Ал вот басқа жақтан келген, жан жақтағы ауылдардан келген жігіттерде енді қулық емес ол, харизма деп айтайыш. Бір күшті харизмалары бар да, ортаны қыздырып жүретін. Шустрый дейсің ғой. Шустрый, иә. Осы мінез. Негізінде мені көп ойлайтын Шымкент қаласының қызы точно деп. Себебі қатты шустрыйсың. Ұқсайсыз ғой сізде, иә. Мен де ұқсаймын ба? Иә, сізкіндей мінез ғой бәріне, Шымкентский жігіттер қыздарының бәріне сізкіндей мінез. Және осы мінез басқа қаланың андай жетейін деп тұрған жетістігі болады бір адамдардың ше, басқа қалалық адамдардың. Вот соның алдын Шымкентский біреу келеді де шустрыйлығымен алдын орап кетеді да. Солай басқа қаланың адамдары жек көріп кеткен сияқты Шымкенттік адамдарды. Анаңды айттың, ауруханада жұмыс істейді деп. Әкең? Ол кісі бөлек кеткен мен кішкентай кезімде, бірақ қазір араласып тұрамыз. Араласып тұрасыңдар? Иә. Аха. Сен кішкентай кезінде кетті. Ол кісі қай мамандық иесі еді? Өнерге жақын ба еді? Жоқ, кішкентай кезінде, енді студент кезінде айналысқанын естігем. Қазір өзінің жеке бизнесі бар. Шағын бизнес, магазин бар. Киім сататын. Сонымен айналысады. Сен ол кісіні кешірдің? Кешірдім ба, әкем ол? Араласып тұрасың ба? Араласып тұрамын, баяғыдан араласамын. Ал анаң араласып тұра ма? Араласпайды, одан реніш бар. Осы әңгімені негізі кішкене қараңғы болып қалсын дегенім. Бірақ енді енді ақсақар, бұл өмірде болатын жағдай. Жоқ, болатын жағдай, оның бәрін білемін. Сондықтан да қараңғы болып қалмасын. Осы жерде мен сені басайын деп отырған жоқпын, бұл жерде жақына сұрап отырмын. Себебі сенің бойыңда үлкен талант бар. Жаңа анам ауруханада жұмыс істейді дегеніне ойладым. Значит, мамасы өнер адам емес, өнерге жақын емес. Мүмкін әкесінен дарыған шығар деген сұрақ болып тұр ғой менде. Жоқ, екеуі де негізі өнер адам емес. Қайдан келдің ендеше гитара? Ағаш жағынан келді. Кімнен? Нағашы? Мамам кішкентай кезінде кішкене өлең айтқан. Екеуі де сондай негізі ше. Кішкентай кезінде бір басын басып қоя салғанда. Жалпы сен бала кезің қалай өтті, Ақсұңқар? Менің бала кезім Шымкент қаласында мектепте ән айтып, сабақтарға дұрыс қатыспай, үшпен оқып. Бірде айтқан ес, мен өзіме қоятын ол сұрақты. Аха, алқаш болып. Солай мектеп қабырғасында ән айтып, одан кейін осы қалалық жарыстарға қатысып, кәдімгі өнер адамдары қалай болды, солай ғой. Әнге кішкентай кезімізден қызығып, домбыраға қатысып, солай. Солай өтті, иә? Ең қызықты сәтті айтып бере аласың ба бала кезіңнен? Есте қаларлық. Ең қызықты сәт. Домбыраға қатысып жүретін. Домбырамның чехолы жоқ. Мектепке сол кезде домбыраны ұстаған кезде апарам, қайтып алып келемін. Басында үкісі бар еді. Андай жаңбыр жауған күні үкісі солай қалады. Соған маған көп адам тиісетін. Жоқ, неге чехол алған жоқсың оған? Жоқ, өзіме ұнамайды да чехолға салып, оның бәрі уақытта. Үйірмеге қатысып, артынан игротекаға жүгіру керексің ғой. Оның бәрі уақытта чехолға салып жүресің. Сол үшін ыңғайлы да, аласында ары қарай достарыммен. Солған үкімен шықтың. Иә, сол бір қызықты сәттер ғой енді.
иә, өте көңілді екен. Бұлай аса есіме түсіп тұр. Енді қазір сенің есіңе түсірейін ақырындап. Бір сұхбатында айтқан екенсің, бала кезімде анаммен бірге пойызда тауар саттым деп, сол рас па? Қандай тауар саттыңдар? Қанша жасыңда бұл? Мамамның, менің бірінші класымнан бастап. Қанша? 5 жасымнан бастап, негізі. 5 жасымнан бастап қанша жасқа дейін? 4-ші класқа дейін солай болды. Мәссаған, қанша жыл? Аха. Анамның алыс туысқандары бар. Сол Құлсары қаласында. Батыс Қазақстан. Сол жақта біз барып келіп, саудамен айналысатынбыз. Сол кезде мамам альбом сататын. Есімде. Сол альбомды. Фотосы бар альбом ба? Иә. Әртүрлі заттар ғой негізі альбомнан басқа да. Сол ең ерекшесін айтып берейін. Фиши мелочей деген кіріп. Иә, кішкене сондай. Солай біз әпкеміздің үйіне барып, сол жақта базарды жүріп аралап, сауда жасаймыз. Одан Құлсарға баратқан жолда сауда жасаймыз пойызда. Проводниктер шыға жүреді, қайтадан кіресің. Тамбырда қонғанбыз, орын болмай. Енді қызық әрі қиындықтар ғой сол кездің. Ақшаның жоқтығы, иә? Иә. Сол кезде. Солай дейін, иә. Сөйтіп бір қызық болған, мен кішкентайым ол кезде, көшеде андай қайыр сұрап отыратын бір бала бар, мамасымен бірге, тәжік бала. Оны да білем, естіген. Иә, солай, короче, мен базарда тоже бір альбомды ұстап алғам. Альбомың қанша тұрады, жігіт, дейді. Сөйтіп, қанша теңге бересіз деген ғой, өзім бағасын білмеймін. Сосын, мен сол 10 теңгеге сатқам ең бірінші альбомды. Ал негізі қанша тұратын? Негізі сол 200 теңге, 300 теңге ғой, сондай көлем ғой. Ал сен біреуін 10 теңгеге саттың? Иә, білмеймін ғой, мен есептей алмаймын. Сөйтіп сол кезде анама 10 теңгені шығарып апарып берген кезде маған айқайлап ұрысқан дейсің деп. Сөйтіп бағана тәжік жігітпен достастым. Иә, ол қайыр сұрайтын. Иә, ол қайыр сұрайды, бірақ күшті ойнаймыз да. Андай қап кеткен бір рейкаларды алып, қылыш қылып, шебер бірімізбен. Сөйтіп сол кезде мен енді жаныма жетті. Соған көмектесем ғой мен қайыр сұрауға ше, қасымда тұрамын ғой менде. Ана сөздерін жаттап алғанмын, бір нәрсе. Не деп айтатынсың, есіңе түсірші? Не дегенде қалай еді? Қай тілде сұрайтын ол? Білмеймін, бір өзбекшеге ұқсас. Өзі. А, өз тілінде? Өз тілінде ғой. Солай бір көмектесіп, одан кейін ол жақтан жаңағы мамамның алыс туысы өзіміздің әпкеміз Рабиға апа. Сені базардан көріп қояды. Сосын соның алдында бір шал айтқан ғой, бір үлкен кісі. Ойпырмай, тәжіктерде де аппақ бала болады екен ғой, деп қасында тұрғаннан кейін. Сосын ана жерден көріп, мамаға мені апарып беріп, мен. Сосын енді мама маған ұрса алмайды да? Жоқ, ұрса алмайды. Біліп тұр ғой мен ол кісіге көмектескім келіп жатқан. Еще мен мамадан сұрап, 100 теңге, 200 теңге сол кісілерге апарып беріп тұрдым, мамаға айтпай ше. Не істедің десе, мороженое сатып алдым деген сияқты сондай нәрселер болған. Қай жылдары сонда ол? 2003-2004. Қиын қыстау кезде. Енді білмеймін, басқаларға қалай екен біз үшін сол кезде. Енді ол жағдай ол әр адамда болуы мүмкін ондай жағдай. Иә? Анаң қалай қарады? Мен гитарист болам деген кезде. Енді мен 9-дан кейін Шымкент қаласында, Шымкент көпсалалы колледжде фельдшер болып бастағам. Бірінші курс оқығам, бір жыл. Сөйтіп сол жақта официант болып жұмыс жасадым. Одан кейін сол жақта үйрендім ең бірінші гитараны. Енді Шымкент қаласында өзіңіз білесіз, Өзбекстаннан не бір живой, ондай тірі дауыстағы, эстрадалық аспаптағы топтар келеді. Сол маған мотивация берді. Ең бірінші сол топтың репетициясы, гитаристтің ойнағаны. И мен солай бастадым. Соларға қарап қызыққан сол үшін. Гитараға ең бірінші солай бастадым. Есік алдында тыңғырлатып отырамын үйде. А гитараны қайдан алдың сен? Гитараны күніне мысалы официант болып 2000 теңге аламын. 4 күнді жинадым. Қалғанын мама қосы, сөйтіп бір 15 мыңға ма Мадина деген қызыл гитара алғам. Бірінші гитараң Мадина болды. Гитарам, иә, қызыл Мадина. Сосын соны дыңғырлатып ары бері YouTube-тан қарап өзім. Мә, жарайсың. Мен ойласам, сен кәдімгі үйрендің, барып. Жоқ, одан кейін фельдшерді бір жыл оқып тастап кеттім ғой мен. Не үшін тастап кеттің? Енді өнерге қызықтым, Алматыға осылай бір себеп болып қалды да. Алматыға келетін бір таныстар табылып қалды, солай. Кім себепкер болды сол кезде?
Ержігіт Асанхан деген жігіт. Ол жігіт ауруханада жатады сол, мама жұмыс істейтін. Сөйтіп ыңылдап жүреді. Осы мен оқыған колледж туралы айтады. Мен сол жақты бітірдім, осындай-осындай деп. Мама да басайды, енді өнерлі балдардың аналарын айтатыны. Мен де балам ән айтады ғой деп басайды ғой әңгімені. Аналарымыздың айтатын сөзі, иә. Тамаша. Солай сол колледж туралы біліп, осы жаққа келіп, Алматыға ең бірінші келген жылым, сол 2014 жыл келдім. Қай мамандыққа түстің сонда сен? Гитара. Акустикалық. Акустикалық, жақшаның ішінде классикалық гитара. Қазір біздің Ақсұңқар сабақ береді тіпті. Иә, құрметті көрермен. Сабақ бердім, қазір бірақ онлайн сабақтар бар. Гитараға қатысты сұрақтарыңыз болса, менде дайын видеолар бар. Тереңірек айтқанда, онлайн сабақтар. Сіздер бүкіл ақпаратты маған дайректке жазып аласыздар. Көмісіздер. Сол жақта барлығы үйретілген. Онлайн сабақ береді? Иә, офлайн сабаққа енді 2 жыл бердім, жетеді деп ойлаймын. Не деген карантин да басталып кетті. Иә, не деген төзім керек ол жерге. Сен нервнисің. Мен ба? Мен негізі төзімді адаммын. Бірақ өзімді қалай айтады, уақыт жоғалтуға мен қалай айтады, уақыт жоғалтқым келмеді. Гитарада сол подвалда сабақ өтіп жүргім келмеді. Ары қарай жылжу. Қанша шәкіртің бар онлайн? 60-ға жуық. Мәссаған, бәріне қалай үлгересің сен? Үлгергенде дайын видео бар. Өзім түсіріп қоямын алдын ала. Курс сатам десеш? Иә, жіберіп қоямын. Енді Инстаграмда гитара арқылы танылғаннан кейін, осы әлеуметтік желілерде маған көп қойылатын сұрақтар сол да. Гитара үйретесіз ба? Шәкірт қабылдайсыз ба? Сен күшті ғой, адамдарға қандай үлгі беріп жүрсің, көрдің ба? Саған қарап қызығады адамдар, маған да үйретіңізші деп. Иә, енді өзіме солай негізі, бірақ осы соңғы бір уағыз шықты да. Уағыз шықты ма? Иә, бір уағыз бар. Гитаристер тозаққа кіреді дегенше. Сол гитарамен сыңғырлатып, жастардың сезімін оятып, олардың нелерін жаман пиғылға жетелейтін осындай әуеннің нелері, құралдарын алар. Маған соны жібере береді адамдар. Сосын сол нәрседен кейін мен өзіме деген самооценкам түсіп кетті. Гитаристтер кіре ма сонда тозаққа? Тура солай жазылған мен. Менен домбыра шығам десеші. А? Сол уағыздан кейін мен бір түрлі мұ? Бірақ та енді бір түрлі сияқты, саған кім оны жүріп жүрген? Көп адам жүреді, көп адам жүреді, дайректке жүреді. Гитаристтер тозаққа кіреді. Бірінші андай. Ол жердегі мағына мынандай да. Егер өзіңнің аспабың арқылы гитаристтер тозаққа кіреді деген жоқ енді. Жоқ, тыңдатам. Сен білсең, тыңдатам қазір бағдарламадан кейін мен. Қояйықшы соны, иә. Содан кейін не ішерсің? Тастап кетемін деп ойладың? Жоқ, тастап кетпеймін ғой. Менің енді бүкіл несібім гитара болып тұрған кейін мен қалай тастап кетемін ол нәрсені. Ол жердегі мағына просто андай да. Басқалардың нәпсісін оятасың өзіңнің мықты тартуың арқылы. Сондай нәрсе ғой, короче, білмеймін ештеңе. Саған ғашық болып қалады қыздар, сосын ол нәрсе болмайды деген секілді нәрсе. Діни жолынан алып қарағандай. Мен бірінші естіп тұрмын бұндай уағызды. Сондай уағыз бар, оказывается. Мәссаған. Сол енді білмеймін ғой, біздің халық жаңдай ғой. Бір нәрсе шықса, сен қалады да, именно сол сөз кімге қатысты? Қатысты, соған жібере береді, жібере береді. Бірақ сен мән беріп жүрсің ба сол сөзге? Жоқ, қазір мән бермеймін. Шығармашылығында не жаңалық болып жатыр? Қазір мен шығармашылығымда өзімнің келіншегім Арайлым. Иә. Енді Арайдың дауысы керемет. Тұңғыш әні шықты. Қайсысы? Ұмытам, ұмытам. Мен сені ұмытам, ұмытам. Мен сені ұмытам, ұмытамын, ұмытам, ұмытамын. Енді қайда оралмаймын. Сол ән халықтың жүрегінен жол тапты. Иә, TikTok-та болсын, басқа жерде болсын, кәдімгі кішігірім заведениелерде болсын, қойылып отырады. Енді дәл солай екінші әнін шығарып қазір жұмыс істеп жатырмыз сол әнге. Сонда сен Арайдың продюсерісің? Продюсері болғым келеді, иә. Енді мен профессионально емес, кәсіби түрдегі продюсер емеспін. Біздің
Жан Муканов сияқты кісілер емеспін ғой, ондай тәжірибем жоқ. Бірақ Арайдың шығармашылығына да қатты көңіл бөлгім келеді. Жарайсың. Ондай талант жерде жатпау керек қой. Мә, саған қандай сөздер, Арай. Молодец, ақсыңқар. Қандай қолдау. Иә, бұл жағынан енді дуэттерді де жазып жатырмыз. Бізде қазір Шымкент қаласында жүргеннен кейін тойға енді сенбейсіз ғой, айтсам. Заказдар көп келеді, андай сұраныстар. Тойға, иә. Кімді? Сені ма? Арай екемізді. Бірақ бізде қазір андай тойский әндер әлі жоқ та. Осы қазір Алматыда ғой. Алматыға келу себебінің бірден бір себебі де осы да. Кішкене багаж жинап Шымкентке тойский әндермен қайту. Ал Арайдың творчествосы мен үшін жеке бір жоба да, өзім үшін. Арай бұған дейін бұндай сенде сөздер болған жоқ қой. Мен Арайлымды музыкалық продюсер болғым келеді, қолдағым келеді деген сияқты. Не болды? Мен бұған дейін сөзбен айтқан жоқпын. Бұған дейін көрсеткен жоқсың? Жоқ, іспен көрсетіп жүрдім ғой. Бірге кавер жасадық. Дейін. Мен өзіңіз білесіз ғой, неше түрлі қыздармен жасайтынмын баяғыда. Иә. Қазір енді Арайға тоқтадым тек қана. Оны Арай айтты ма саған? Маған тоқта деп? Жоқ, өзімнің шешімім. Өзіңнің шешімің, иә? Енді Арайда сол кезде мен де сұрақ қойдым, Арай қызғанбайтын ба сені басқа қыздарға? Ол кезде ма? Ол кезде қызғанатын. Не деп айтатын? Ақсұңқар менімен де ән жазған. Жоқ, айтпайды ғой, тырысып қалады ғой. Менімен де жазған кезде ма? Жоқ, сізбен жазған кезде, ол кезде Арайды танымаймын да. Жоқ, одан кейін де жаздық қой, одан кейін де жаздық қой. Одан кейін жазғанда сізді жақсы көреді Арай. Өте қатты жақсы көреді. Не үшін жақсы көреді? Харизмаңызды жақсы көреді, өз өзіңізді ұстауыңыз, сосын былай адамдармен араласуыңыз. Арай, мен сені жақсы көремін. Қалған қыздарға қызғанатын, себебі олардың ондай харизмасы жоқ. Жарайды, бұл жерде осы сұрақ жаптық. Енді Ақсұңқар, қарашы, сен гитаристсің. Бізде жалпы Қазақстанда гитаристер көп қой негізі, бірақ сенің атың ерекше. Ақсұңқар гитарист, бірден таниды барлығы. Неге? Сен немен ерекшеленесің, қалай ойлайсың? Біріншіден 2017-де ондай гитарист екеу ғана еді. Дәулет Болатов пен Нұрым Қуаныш. Сосын мен Нұрым Қуаныштан ұрып тартатын бойларды көрдім де, оны мен түрлендірдім ары қарай. Өзімнің колледжімде оқып жүріп, барабан ойнап жатқан жігіттің ойнасына қарап, мына жерден мынандай дауыс шығады деген, мына жерден мынандай дауыс шығады. Соны, короче, гитараға салдым ғой, бір сөзбен айтқанда. И сөйтіп, менікі одан да күрделі болып кетті да. И адамдар уже қызыға басады да. Мына Ақсұңқар сияқты тартады, Ақсұңқар сияқты тартқым келеді деген сияқты фразалар пайда бола бастады. Одан кейін ең бірінші Қуандық Рахыммен бастадым ғой Инстаграмда. Вот Қуандық Рахыммен бастағанда біздің әндеріміз енді қазақи әндер болды, тез таралып кететін әндер болды. Қыз, әсіресе қыздар жағы. Лирика. Иә, ол кездегі ол кездегі деп ескі заманда айтатын сияқты ғой. 2017-нің өзімен қазіргі уақыттың өзінде айырмашылық бар ғой, негізі былай қарасаңыз. Ол кезде әлі мысалы лирика әндерді көп тыңдады. Сол үшін де біз Қуандық Рахым екеуміз лирика әндерді жіберіп отырдық. Солай халықтың жүрегінен ең бірінші орын алған сәттер сол сәттер. Одан кейін келесі мен мынандай адаммын. Күшті жерлерден қалмауға тырысамын. Актуальный жерлерден. Мысалы, Жұлдызды жекпе-жек актуальный болды ғой. Әншілер мен әншілер қатысты, жарысты. Вот сол жерде мен де өнер көрсеттім гитарист ретінде. Әншілерді сүйемел деп, каждый жыл сайын. Кім шақыртты сені сонда? Ең бірінші Сергей Ибрагимов, одан кейін Мөлдір Әуелбекова, одан кейін Әбжаппар Әлқожа. Сонда олар жаңағы Қуандық Рахымнан сені көріп қойған, иә? Иә, ол кезде Қуандық Рахым емес, одан кейін сізде барсыз. Иә. Мен сізбен кавер жасағаннан кейін біраз аудитория пайда болды, менде де шынымды айтайын. Рахмет. Иә. Біздің әніміз негізінде қатты жарды сол кавер. Есімде, иә. Иә, содан бастап мені тани бастады. Және мен араласатын ортада сол орта еді. Сарафанное радио кетті дейсің ғой, бір-біріне тарады. Иә, бір-біріне тарап, солай Сергей Ибрагимов. Сөйтіп бағың ашылып кетті.
Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Сен осы күнге дейін қандай әншілермен жұмыс істедің? Қуандық рахым, Мөлдір Әуелбекова, Зируза, Аргония, Қайрат Нұртас, қазірге дейін істейміз. Біраз әншілер бар екен, иә? Иә, Ғаділбек Жанай, Әмчаппар Әлғожа, Нұрболат Абдуллин. Ну енді парақшамды қарасаңыздар төмен жағынан шыға береді ғой, айқын. Төтесінен қояйыншы сұрақты ендеше. Қай адаммен жұмыс істеген саған ұнады? Шыныңды айт. Маған ұнағаны? Оңай болған. Мен біріншіше, былай кәсіби жағынан гөрі адамгершілік жағын көп зерттеймін да. И кімнің адамгершілігі бар, сонымен жұмыс істеуге өзім ұмтылып тұрамын. Кімнің адамгершілігі? Ол андай жағымпаздану емес. Иә. Yeah. Басында енді аға іні болып кәдімгідей шығармашылыққа кірістік. Қуандық рахым. Мен орны бөлек қуандықтың мен үшін, өйткені ең бірінші мені қолдаған адам сенен бір нәрсе шығады деп жаңды айтады ғой, сізге приятно ғой, сізден бір нәрсе шығады деп ондай айтып тұрса болашақ. Сондай бір демеу берген маған ең бірінші қуандық рахым. Одан кейін қазір Қайрат ағамен жұмыс істеймін. Адамгершілігі, бәрінің адамгершілігі бар. Бірақ саған ерекше ұнаған сол кісілер. Иә, ерекше ұнаған сол кісілер. Енді жаңа айттың ғой, талай жобаларда мен әншілерге гитарамен сүйемелдеу жасап, өнер көрсеткен болатынмын деп, иә? Сол кезде мысалы жаңа айтып жатсың, Мөлдір Әуелбекова бар, Мадина ханым бар, Қуандық рахым, Қайрат, Аргония, Ғаділбек, талай. Көп. Сол адамдарға сен сонда тегін барып сүйемелдейтінсің ба? Иә. Гитарамен? Иә. Қойш? Иә. Аха. Олар сонда саған ақша... Бір рет қана Мөлдір Әуелбековадан алдым. Гастрольде жүрдік қой біз. Есімде. Иә. Yeah, біз... Ал жобаларда ше? Жобаларда. Сен сонда әншілер айтпай ма, сенің еңбегіңді бағалайық. Бұл сенің еңбегің, уақытыңды жемейік. Деп ешқайсысы айтқан жоқ саған. Бірақ сенде реніш бар ма? Сенде болған жоқ па сезім? Менде ол кезде ше, почему-то мынандай сезім болды да. Өз өзіңді қойбыш, иә, хотя бы өзімді таныту, лицо шығады ғой, қатыса берейін. Сосын құдайдың бергені ғой деп ше, бергенге. Қазір ше, Ақсұңқар, не өзгерді? Қазір сен өзіңді өзімнің орным бар екенін халық көрсетті ғой маған уже. Мен білем өзімнің орным. Дәлелдедің өзің? Иә. Yeah. Жаңа басында айттың ғой, мен ақша алмайтынды, өз өзімді көрсеткім келетін деп. Бірақ та Арай бір сұхбатында айтқан болатын, дуэт етек деп айтқан кезде Ақсұңқар менен ақша сұрады деп. Жоқ, ол кезде қалайдым. Кавер түсіру менде шынымен ақылы еді. Мен өйткені оқу үйретіп жүрдім ғой, гитара курсын. И одан да бөлек, енді Инстаграмға жұмыс істеп жүрмін, жұмыс істеп жүрмін. Инстаграмнан да маған қайту керек қой деген сияқты болды да. И сұраныс өте көбейіп кетті, сізбен кавер жасауға бола ма, кавер жасауға бола ма. Сосын мен сол сұраныстарды азайту мақсатында бір баға қойдым да. Қанша баға қойдың? 50 мың деп айттым. Аха. Бірақ бір ғана кавер емес. Ол жерде үш кавер, локацияны өзім таңдап беремін. Еще кәдімгі несімен? Дауысты. Иә, дауысты мен өңдеп беремін. Видеоға жаңғырықты қосып, 2 километр эхо қосып. Студияма барып өңдеп беремін. Ары қарап алып гаражменті болмаш, ашып едім студияға. Бізге құпиямды ашып қойсыз, гаражмент деп білесіз ба? Ешкім білмейді оны сенде. Ну ладно. Ну ладно. Арай берді ма 50 мың теңгені? Жоқ. Сындырып алды сені. Иә. Одан әйелің болды, бесплатно жазып жүр. Ай, Арай, жарайсың. Шустрая. Енді сен де ән шығарасың, иә? Білемін. Қанша әнің бар қоржында? Мен қоржынымда жарық көргені өткенде санасам, дуэті бар, басқасы бар, 12 ән екен. Жарғаны қайсысы, Ақсұңқар? Өзің үшін және халық үшін? Анара Батырхан ханыммен, Анара ханыммен. Когда-то индийский вариант па? Арабша, арабша вариантта Худни бин Эдик па, қандай еді аты? Худни бин. Иә, сол әнге кавер жасаған болатынбыз. Ол кавер Таланты кезет сияқты пабликтерге тарап кетті Инстаграмда. Одан кейін қазақшасын шығарайық деп мен ұсындым сізге. Сол әнді жаздық, Бақыт аралы деп аталады. Мен саған ғана сөз берем, өмірде жалғыз сен бар.
көріңіздер. Ол ән жарды. Мен өзім күткен жоқпын. Әр жерде орындалып жатыр ол ән. Әлі күнге дейін. Әлі күнге дейін love story-лар да қойылады. Әлі күнге дейін. Тойға шақырсаңыздар болады, достар. Вальс билетіміз. Ал енді жеке әндерің өзің жазған. Өзім жазған. Қайсы хит болды? Жеке әндерімнен Аспанға ғашық деген ән болған. Қияли. Оны кім айтты? Өзім айттым. Өзің айтып шықтың, ә? Ғашық қыз Аспанға. Жерге түш жазған. Өзім шығардым, өзім айттым. Қандай әртістерге ән жазып бердің сен өзің? Әртістерге жазған жоқпын. Ешкімде жоқ па сенің әнің? Жоқ. Мен білмеймін. Бұлай біреуге ән ұсыну деген, өзімдікін сату деген қабілет менде жоқ. Енді-енді пайда болмаса. Шығарам қоям. Өзің орындағың келеді, иә? Өзімдікін өзім орындап. Содан ләззат алып жүрген күшті. Енді әншілермен, блогерлермен шығып жүрсің қазір. Жеке шығу ойда бар ма? Жеке шығу ойда бар. Қашан? Өте. Өте жақын. Арада. Қазір үйдегі ремонтты бітіріп алайын. Бүкіл қаражат сол жаққа кетіп жатыр. Ремонт деген қиын нәрсе. Шымкенттегі үйде. Иә, Шымкенттегі үйде. Өзің жасап жатсың. Иә. Үлкені көмектесіп жатқан жоқ. Жоқ, үлкені ағам көмектеседі. В основном өзім. Сол субота ескерсе келеді, бүкіл нәрселерді қалай айтады, физически жағынан ағам көмектесіп жатыр да. Қаржылай жағынан арай екеміз, тыраштан отырмыз, бір нәрсе құрап, солай. Құпия болмаса, қаражат қай жақтан алынып жатыр қазір? Инстаграм ба, той ма? Инстаграм, той емес, туған күндер көп шығамыз заказдарға. Үлкен кісілердің алдына көп шығамыз закрытый банкеттерге. Закрытый банкеттерге шақырады сендерді? Иә. Олар қанша береді ақша? Бір барғанда сол 700-800 береді. Бір барғанда 800 ақша бере ме екеуіңе? Мә, қандай күшті. Бір барғанда сондай. Жарайсыңдар. Сосын сол Инстаграм. Инстаграмда жарнама жасайсыңдар, иә? Қай нәрсеге жасайсың жарнаманы? Қай нәрсеге жасамас едің? Ставка. Жасамас едім, бірақ жасап жүрмін. Ставка болғанда онлайн, иә, сондай нәрсені. Бірақ нормальный нәрселер кемейді бізге, почему-то реклама бермейді де. Именно сондай нәрселер біз айтқан сумманы бере алады. Енді сендер бір рет көрсетіп қойдыңдар ғой, біз жасаймыз. Содан кейін нормальный реклама берушілер сендерге уже келе алмайды. Себебі уже ставканы рекламировать еткен адамға ол барғылар келмейді деген сияқты стереотиптер бар негізінде. Мүмкін. Иә. Бірақ сөз есіп жатпайсың ба өз әріптестеріңнен? Есіп жатам. Ағаларыңнан? Есіп жатам. Пока что енді. Ол нәрсе үшін өзімді де кешіре алмаймын негізі. Бірақ енді қазір амал жоқ. Ақша керек болған соң? Иә, ақша керек болғаннан кейін сол нәрсені жасау керек. Арайда жасай ма ставкаға? Көбінесе арайға жасатпауға тырысам. Арайға женский бутиктар, сондай нәрселерді аламыз да. Ал сынды жаман нәрсені өзіме іле беремін ғой. Мен ақ күнәһар болайыншы деп жүр. Солай. Бірақ одан кейін кішкене қиналасың, иә? Одан кейін қиналасың, иә. Іштей күйесің. Иә, сондай болады. Енді иә, күйбең. Алдағы уақытта, иә, алдағы уақытта сол жеке шығуыма қазір енді ремонт бітсе ғана болды. Ары қарай ақша саласың өзіңе. Иә, өзіме ақша саламын. Сонда сенде продюсер жоқ, Ақсұңқар? Менде продюсер жоқ. Болмаған да. Ұсынған адамдар болды ма? Ұсынған адамдар болды. Жанна Абубаны ұмытып кетіп қой. Жанна Абубада бір жарым жыл болдық. Бізді 91 шыққан кезде тура типа сондай топ керек болды оларға, конкуренция. Солай бізді жинады. Жұмабай Әбіл, Дәулет Узбеков қазір. Қанша жігіт? Үш жігіт. Үш жігіт болдыңдар. Содан кейін бір жарым жыл. Содан кейін бір жарым жыл біз ішінде типа хореография қатыстық. Неге шықпай қалды ол топ? Вокалға қатыстық. Одан кейін Қуандық Рахымды алды Жанна Абуба. Сөйтті де акцент сол кісіге кетіп қалды. Көңіл бөлінбей қалды. Біз, иә, бізге көңіл бөлінбей қалды. Тупа просто коттеджде тұрамыз, бірақ ол кезде студенттік өмір үшін Жанна Абубаға мен сансыз алғысымды айтамын, шексіз алғысымды айтамын. Өйткені қазір араласып тұрасыздар ма? Иә, қазір сөйлесіп тұрамыз. Арасында реніс жоқ ол кісіге? Жоқ, мен өзім былай үлкен, жасы үлкен адам болса да досым сияқты сырласып ол кісімен әңгіме айта аламын.
Ақсұңқар қаз білесің өзің, қазақ эстрадасы кішкене тынышталып қалған сияқты. Көбінесе бәрі әлеуметтік желіге көшіп жатыр, әлеуметтік желіде тіпті онлайн концерттер беріледі, иә. Сенің ойынша қазір қазақ эстрадасына не жетпейді? Үлкен кісілер бар ғой. Үлкен болды. Бізге үлкен болып көрінетін кісілер. Мейрамбек Беспаев. Енді әншілердің бәріне сөзі өтетін сол Мейрамбек аға деп білемін өзім. Міне, сол сөз өтетін дейсің ба? Сөз өтетін, иә. Сыйлы деп айтайық. Сыйлы, иә. Сол кісі тағы да бірнеше сондай кісілер бастарын құрап, мына жастарды өздеріне қарай тартса, бір-бірін ондай программаларда мақтай бермесе, бір жерде отырып алып, не істейді ғой кейде. Қандай программаларда олар мақтай береді? Енді мен айтпасам да біледі ғой. Мен білмеймін, айта қойшы маған. Олар кімді сонда мақтайды? Не деп мақтайды? О, сен күштісің, дауысың күшті деп мақтай бере ме сонда? Талантты болмаса да? Сен ренішің бар. Мысалы, иә, жұлдызды жекпе-жек деген сияқты программаны алайықшы. Алайық. Сол жерде Мейрамбек аға, Арман Дүйсенов ағамыз, Сәкен ағамыз бәрі отырады, бірақ қатысушылардан көбінесе жастар өтпейді. Байқасаңыз, өздерімен сол бірге қалай айтады, сахнада жүрген кісілер өтіп кетеді де. Мен жақында ғана естідім, Шохан Уәлиханның да реніші бар ондай жерге. Сол себепті жастарды қолдамайды дейсің ғой кішкене, иә. Иә, мысалы мен Лұқпан ағама риза болғанмын. Бір рет сол неде жұлдыз жекпе-жекте айтты, Ақсұңқар деген гитаристке осы шапалақ ұрайық, анау мынау талантты жігіт деп бір тілегін айтты да, өзінің ізгі тілегін. Ал сен қалай марқа соны кесіп тастаған ғой неден, эфирден мысалы. Былай айтқанда жастарға көп қолдау жоқ та ол кісілер тарапынан ше. Әйтпесе мына біз тараптан ол кісілерге деген енді құрметіміз күшті ғой. Бала кезден тыңдап келе жатырмыз мысалы. Неге бірлесіп жұмыс істемеске деген сияқты сұрақ болады да. Сенің өкпе назың бар сияқты. Жоқ, өкпе наз емес, бұл өкпе наз емес. Просто өзіңіздің сұрағыңызға жауап беріп жатырмын. Қазір эстрадаға не керек деп. Қазір эстрадаға сол кісілермен, иә, сол кісілермен қазіргі блогерлер, мына өзіміздің орта, Нұрдәулет болсын, басқа болсын, араласу керек. Олар араласқан кезде араласпайды ол кісілер бітіп. Бөле ма сонда? Енді халыққа да көрінеді ғой, эстрада бөлек әлем. Блогер сол бөлек әлем. Сен сонда өнер адамдарымен жалпы әншілерді, иә? Мен қазір екі ортадамын да. Мен қазір екі ортадамын. Көріп жүрсің сен екі жақта? Көріп жүрмін, иә, екі жақта да көріп жүрмін. Ол бірақ блогерлер ішінде мен оған күштімін, өйткені мен әншілермен де араласамын ғой. Ал әншілер ішінде мен күштімін да, блогерлермен де араласамын да. Бірақ мен екі ортадамын да. Нейтральная, біртүрлі бір андай сезім да. Кеше ғана Ернар Айдар айтады да маған, сен мәсе күштісің дейді, блогерлермен де араласасың, әншілермен де араласасың. Бірақ өзімді андай біртүрлі сезініп қаламын да. Неге? Кейде ойланып қалам, неге екі жолдың біреуін таңдау керек па, может деген сияқты ше. Чтоб мына жаққа да бір андай жаман көрінбей, мына жаққа да жаман көрінбей. Ана өсек таситын адам. Иә, жағымпаз адам сияқты болып қаламын да. Кейде ше өзімді сөйтіп көріп қаламын да. Бірақ түсініксіз негіз. Енді ода тұрған шеңке жоқ сияқты, сен екі жақты да. Жоқ, онда тұрған ешнәрсе жоқ. Ол көпшілік болған жақсы ғой негізінде. Енді көп адам басқаша түсініп қалады ол нәрсені. Сол себепті екі жақ бір-бірімен біріксе, иә, екі жақ біріксе, мынау мына жақ, мынау мына жақ демей, бір ортасында бір күшті сезімде жүретін едім да. Енді сен күшті сезімде. Мен мысалы қазір өзім рахат аламын. Енді басталып келе жатыр да. Нұрдәулет пен Қайрат Нұртас араласады уже. Это уже что-то деген нәрсе да. Қуантарлық. Иә, менің де туған күніне келді. Нұрдәулет те менің жақын бауырым. Бәріміз бір квартирада тұрып бастағанбыз. Мына жақта менің жақын адамым, кішкентай кезінен әндерін тыңдап, қазір мен өзім ән шығарып жүрмін. Мысалы Қайрат ағаның біраз әніне атсалысып жүрмін былай айтқанда. Сол күшті сезім да, екі жақ біріксе менің көзім қуанып отыратын еді да. Ал неге олар араласу керек? Неге блогерлер әншілермен араласу керек? Сол кезде мына айтайын, біздің халыққа халықтың көріп жүргені блогерлер мен әншілер ғой. Иә.
енді екеуі біріксе халыққа ойлаңызшы неше түрлі дүниелер ұсына алады. Мысалы тұрса комедий клаб сияқты идея айтып отырмын негізі. Мына жақта әншілер отырады, мына жақта блогерлер отырады, ортада танымал өзіміздің жүргізушілер жүргізіп атады, қайнап атады. Марат Оралғазин болсын, Кеш ағамыз болсын. Әншілерден біреуін шақырады, блогерлерден біреуін шақырады, екеуін жарыстырып бір ойындар ойнатып, ана жақта неше түрлі нәрсе да, вот халыққа сол кезде күшті тандем ұсына алады да. Яғни бұл шығармашылық процесс. Яғни шығармашылық процесс күшті болады. Барлық жағынан күшті болады негізі. Сол кезде. Енді жаңа айттым ғой, мен қазір күшті сезімде жүрмін деп. Инстаграмыма қарасақ, сен Қайрат Нұртаспен түнде күшті сезімде жүрген сияқтысың. Не істейсің Қайратпен түнде күшті сезімде? Шабытымыз түнде оянады. Иә? Не үшін түнде оянады? Өйткені ең мен рахат алатын Қайрат Нұртаспен мынандай адам да. Қарамайды да, күн түн кеше. Гитараны алам, аккорд берем. Кішкене идеяны бастайын. Мысалы да, көрсетейші просто. Көрсетші. Сіз Қайрат Нұртаспыз да? Мен Қайрат Нұртаспын. Алдым гитараны. Отырамыз. Отырмын міне мен. Ашки жоқ бірақ мен. Сосын бастайын. Сіз айтасыз осы маған, йо-май, оны хит қон ау дейсі. Йо-май, оны хит қон ау, қайқысын қар, давай. Давай бұны бұлай айтамыз. Давай деп. Давай, давай айтайын ба? Ойнап, айтсаңыз деймі маған? Бұны сіз айтасыз, андай. О, мау, хит қой, ақсын қар, давай. Ойдан текст табасыз. Ойдан текст табам. Сені сүйем. Сені сүйем. Маған ешкім керек емес, сені сүйем. Деп осылай шығамын. Деген сияқты біздің шығармашылық осылай жүреді. Түнде жүреді. Түнде жүреді, күндіз де жүреді. Кездескен уақытымыз, бос уақытымыз көбінесе түнде болады. Жоқ, түсінбедім, сен Қайрат Нұртасқа ән жаздың ба? Осы әнді жаздың ба сен? Осы әнді, иә, қайырмасын мен жазғанмын ең бірінші. А-а-а. Бірақ оны көп жерде айтылмайды ол нәрсе. Білмеймін не үшін екенін. Иә, Аргония бір сұхбатында сені сүйем әнін мен өзім шығардым деп айтқан болатын. Сосын сен сұхбаттың астына припев вообще-то мой. Жаль, что менің атым аталмайды деп жазған екен. Иә, осы нәрсеге кішкене не болды? Біліп қалғам. Айтшы, неге біліп қалдың? Қайрат аға екеуміз отырамыз. Қасымызда Олжас аға бар. Очоу. Үшеуміз отырамыз. Осы әнді тура осылай шықты. Сосын бізге таксиде Аргония келе жатқан, біз видеоға түсіреміз, тура сол ән шыққан кезде Қайрат аға екеуміз отырып гитарамен «Сені сүйем, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла» деген текстпен де пока что. Аргонияға текстін жаз деп Қайрат аға жібереді. Келгенше екі куплет, бір қайырма. В общем, қайырманың енді идеясы «Сені сүйем» деген Қайрат ағаңқы, куплеттен әні Қайрат ағаңқы. Сөйтіп келгенше сол екі куплет бір қайырманың сөзін жазып тастаған Аргония таксиде келгенше. Сол нәрсесіне риза болдым кәдімгідей. Сосын келгеннен кейін уже мынандай басталады, бір бірінен ұнап қалады екеуіне де ән. Бұрышта қарап тұрмын. И одан кейін басталады деген сонда қалай, мен айтамын? Жоқ, мен айтамын, мен айтамын деген әңгіме болып қалады да кішкене. Содан кейін қарап тұрмын, еш нәрсе деген жоқпын. Сосын бірақ мына нәрсе ішімде алып кетті да, ең тәтті жерін мен шығардым ғой деген сияқты ішімнен ойлап отырасың да, бірақ айта алмайсың да. Бірақ айтқан жоқсың. Иә, айта алмайсың да, көңілін қимайсың да. Иә, иә. Содан кейін бір Аргония есін көріп қалдым да, сөйтіп жазып жүргенмін ғой, хотя бы соны оқыған адамдар біле берсінші деген сияқты. Деп атым аталмасын. Ал Аргония өзі көрді ма сол сөзді? Жоқ, өзі. Қайрат көрді ма? Білмеймін, көрсе көрген шығар. Бірақ сен Қайратқа айтқан жоқсың ба? Содан кейін мен жоқ, біледі ғой Қайрат ағаны, өзі біледі ғой. Бірақ Аргонияға кішкене ерекшелігің бар, иә? Қайрат ағада дейді, жеке өзіміз отырамыз ғой, басқа кісілермен отырған кезде мына Ақсұңқар бауырым екеніміз шығарамыз әнді бір нәрсе деп, ол кісілерге айтады да, мына «Сені сүйемді» бірге шығарғанбыз деп айтады, ол жерде мен отырған жерде айтады да. А басқа жерлерде андай болып қалады да, әнін өзім жазған бір нәрсе деген сияқты болып қалады. Сонда сондай нәрсені бүйтіп көремін да, мақұл деймін да, енді ренжімеймін ғой, не істеймін, өзім жақсы көретін ағам. Енді бүгін сұхбаттан кейін
біздің көрермендердің көбі білетін болады. Бұл қайырманы Ақсұңқар жазған. Тамаша, өте әдемі. Халықтың алдында басқаша жүреді, бірақ та оның шынайы келбетін көрген кезде менің көңілім қалған деп айтқан болатынсың. Кімнен көңілің қалды? Айтпай қойшы. Неге айтпайсың? Білмеймін, бір тұрмыз еқті. Айтатын жаң, оны қызық сау отыр. Жоқ, мәселе ода емес. Мысалы, адам деген сұхбат берер кезде, сөз айтқан кезде болады ғой, бір іштей күйген кезі болады мысалы. Бұл сөздер бекер айтылмаған сияқты менің ойымша. Кімнен көңілің қалды? Біразынан негізінде. Біразынан кім қатты көңілің қалған? Қатты көңілім қалған Сеймо. Сеймодан сен көңілің қалды? Иә. Yeah. Не үшін? Негізі солай басында мен де оның шығармашылығын қолдағам. Кавер жаздық, вокалды енді кішкене айналыстық. Сосын менің дос балам бар, группаласым Әділет деген. Оны Сеймо өзі де айтқан бір интервьюында. Сонымен танысып, ары қарай рэп туралы ворота ашылады оған. Сол Әділет арқылы деймін. А, ол кезде Сеймо әлі ТМД еліне барған жоқ, жаңағы Россияға барған жоқ. Ешқандай конкурсқа бармаған, топ жарғанға да бармаған. А, енді шығып келе жатқан кезі, өлдірдің. Иә. Сеймоның. Иә, солай. Енді менің отношениям жақсы болды ол қызға. Дос ретінде қабылдадым. Солай шығармашылығына көмектестім. Жаңағыдай ғой. Саласың, өзіңе керек кезде ол жоқ болып кетеді деген сияқты темалар болды да. Содан а деп қалған кезім бар. А деп қалған кез болғанда не болды сонда? Сен басында оған қолдау көрсеттің, содан кейін оның аты шықты. Сен одан көмек сұрадың? Көмек сұрадым, отказ алдым. Көмек қай жағынан сұрадың сен? Не деп айттың? Сол Инстаграмнан жағынан, Инстаграм жағынан. Сол песняға қатысып жүрген кездер ба? Кавер жасайық деп па? Кавер жасайық дедім, одан кейін бір нәрсем салпыш дедім, ұмытып қалдым не екен. Сол кезде бір. Ол оқыды ау сообщение. Оқыды, сөйтіп андай көзқараспен қарады да. Біз жұмыс істеген, оның аккаунтына жұмыс істеген аккаунт уже топта тұр да, мысалы. Ол екінші аккаунт ашты, бір 10 мың ба, сондай жазылушы бар. Мен сен затыңды ана аккаунтқа сала салайшы 10 мыңға деген сияқты нәрсе айтты да маған. Жаман қабылда қалдым да. Ондай да бола ма, не деп ше. Айттың ба оған содан кейін? Жоқ, айттым. Әлде тағы тыныш кеттің ба? Ол кезде айттым, сосын блоктамын ау деймін қазір одан. Айтыстағаннан кейін ба? Айтыстадың. Ұмытып қалдым. Сен сыйлайтын сырты мен іші бүтін, сахнадан шыққан соң өзгеріп кетпейтін топ үш әншіні айтшы маған. Топ үш әнші. Тұрар сахнада да, өмірде де өз қалпында маған қатты ұнайды. Тұрар, жарайсың. Одан кейін Мадина әпкеміз. Мадина ханым. Одан кейін үшіншісіне негізі көп қазір. Сонда да көп болса да саған ұнайтын? Әбжаппар ағамыз. Әбжаппар Әлқожа. Топ үш әнші сен үшін. Жақсы. Ақсұңқар, сен өзің хайп жасауға ұмтыласың ба негізі? Қай жағынан? Жақсы жағынан болсын. Чорный пиар болсын. Жоқ, енді чорный пиарға мен қатты ұмтылмаймын негізінде. Кейде керек болып қалады. Өзіңнің әніңе жарнама жасау керек болып қалады. Енді құр сала салмай, бір шулатып салған қызығырақ. Мысалы, Арайдың көзінше жаңа бір қызбен сурет салған кезде бір пранк болды ғой. Ол менің досымның идеясы. Хайпқа жататын сияқты менің ойымша. Иә, хайп қой. Таза. Йоу! Ал достар, назарларыңыз бізде болсын. Қазір Арайлымға пранк жасайтын боламыз. Кет, бір екіш, бақ болып жазылсын, бірге боламыз. Бақ болып жазылсын, бірге боламыз. Саманатым, кебім дауым жүрегіме менің жазғана. Короче, Азеке деген досым бар, блогер. Солай маған ұсыныс тастайды. Давай, Арайға ұсыныс істеп көреміз. Зато ойлаш, статистикаларын көтереді.
үйге ремонтқа ақша саласың ба, рекламация етті, сондай темалар айтып көш. Как раз маңындай қысылып тұрған болсын, бір апта бұрын болсын. Ақша керек көп тұрған. Сосын, істесек істектен, мен ол жерде просто актерім, идея аз екен кен. Ана қызды шақырып бер, сосын, қалай отырайын, бұлай отырайын ба, дейін. Я, брат, сөйтіп отса, мен типа сторис түсірем, депті көш. Түсір қалып, енді ана жақта қорқып тұрмын ғой, арай қазір қандай күйде болады деші, может маған келе жатқан кезде бір нәрсеге шырақ қоламын ба, жаман ғой негізі. Давай көрсе, көре салайықшы. Арай көріп қойды? Арай көрдім, звондап, анау мынау. Не деді? Жылап, бірінші сөз, бір эмоциональный қызды ол негізі. Бір нәрсе болса, ішіндегісін шығарып тастау үшін сразу сториске сала салады ол ше. Сондай да, бөлісе салады да. Как раз сол нәрсе керек болып тұрған ғой сол жерге. Сосын бір кезде оның да сторисін көрді бір 300-400 мың адам. Маған да салды ол, маған изменить етті деп па? Иә, ақсұңқардың енді мына тірлігін кеші жамай бір нәрсе еді. Қатты мән бермедім ол стористі, келгенше алып тастаған ойым. Сосын келді, қайбай болды. Жоқ, бәріміз отырмыз ғой, мен дайындап қойғанмын, гүлімді алып қойғанмын. Солай арайды күтіп алдық өзі де. Жылады ма? Жылады. Сосын білді, пранк екен. Негізі хайпқа барсың, Ақсұңқар. Бар екенсің. Бар екен ба? Бар екенсің. Қалай таныстыңдар екеуің? Телефон ақтарып отырдым, интересіңден шықты, арайдың бір екі суреті. Лайк басым, енді бойдақ болған екен басасын. Арай ұнап қалды саған? Иә, мен оны танымаймын, оған дейін мүлдем. Сөйтіп, дайректен тура сол уақытта маған жазды. Саламатсыз ба, сізбен кавер жасау. Жасау мүмкін бе, иә. Айттым осындай, саламатсыз ба, мен үш кавер жасаймыз, бағасы 50 мың теңге осындай. Қаласаңыз жасайық дедім. Мен оның былай парақшасына кірдім, сөйтіп... Ұнап тұрса да, әдемі болып тұрса да ақша сұрадың ба сен? Сәйіп тұрса, мен лайк басым оның сөйтіп. Жоқ, ол кезде мен әдемі қыздарға қызықпаймын. Мен ол кезде тек творчество жағынан да. А сен енді оның интересінден шықты, несіне қызықтың лайк басу үшін? Просто лайк басым. Менде әдет қой ол кезде, просто лайк басым. Сонда сен бәріне баса береді? Мен, иә, көрген адам бәріне лайк баса беретін ол кезде. Аха, содан кейін жарайды, аха, 50 мың теңге деп айттың, аха, потом. Сосын парақшасына кірдім, әндері бар екен өздерін айтқан. Дауысын естідің? Иә, жазыл оқырмандарын санын көрдім, бір 50 мыңға, 60 мыңға жоқ. Сосын айттым. Осындай-осындай, біз сізбен взаимно пиар жасасақ болады, қалай? Сіздің парақшаңызға бір кавер, менің парақшама бір кавер түсіреміз. Сөйтіп, сізде, мен де саламыз бір-бірімізді белгілеп. 50 мың теңге ұмытып кеттің? Иә, 50 мың теңге қош көрдіңсің. Ана қалды ғой. Ол маған, жоқ, онда керек емес деп жазды ғой. 50 мың теңге дегеннен кейін. Сосын барып, мен онда түсіре салайыншы мақал деп ше, ондай қалай да бір кездесудің амалын іздедім ол кезде. Сен ана кім сияқты болыпсың, таксистер кейде таксиге отырасың ғой, сол кезде сенімен танысып алады да. Таксистер сияқты болсың. Жоқ, олар бүйтеді ше, мен колледж кезінде ше, былай болатын, танысады да, номеріңді алады, сосын ақшаңды берген кезде алады. Қыздар айтыңдаршы, капец обидно ғой сондай кезде, сен сондай болыпсың ше, танысып алдың да, ақша сұрап тұрсың одан. Жарайды, ладно, немене түгіліп кеттің өмірден. Аха, сосын кездестіңдер, қайықта кездестіңдер? Сосын сол мен гитара курсы оқитын, оқытатын офисыма шақырдым. Ол келді? Ол келді. Сосын бізге енді түсіретін біреу керек қой, сөйтіп дос балам шақырдым. Аха, саған арай бірден ұнап қалды. Иә, сол кавер түсіріп жатқан уақытта өзінің іс-әрекеттерімен баурап алды ғой, былай айтқанда. Бірден білдім. Бір таңғалатыным сол күні жұма болатын, жұма намазға кіріп, сол кезде дұға жасаған негізі, шынымды айтайыншы. Е, Алла маған адал жар нәсіп етші деген секілді. Өйткені мен Алматыда жүрдім, бір өзім қалып кеткендей болдым да, подвалдан шықпаймын, сондай сәттер болды менде, түңіліп кеткенше. Қыз жоқ, иә. Иә, қыз жоқ емес. Сол бір жалғыздық болып кетті да. Қыз жоқ емес, қызың болды ма не ол кезде? Жоқ, негізі да, бүйтіп қыз жоқ деп түңілмейсің ғой, жалғыздықтан түңілесің кейде бір. Ну, иә, екінші жұбым болса ғой, иә, жартым болса ғой деген сияқты. Аха, содан кейін. Содан сол күні именно арай кездескен кезде бірден сол дұғам, иә, менің неме миыма тарс етіп қалды да. Жаңа мен может осы адам шығар деп ше.
Кавер түсіріп жатырмыз. Мен де барасам, сен де айтатын ба едің мен туралы? Мә, осы адам ба тұршы деп. Жоқ. Жоқ. Ойбай. Ойнамайды. Неге жоқ дедің сау? Мен саған естідің? Енді мен ол кезде әпкемсің ғой, қойыңызшы, туған әпкем деп. Жоқ, қойыңызшы. Жоқ, мен просто айтып жатырмын, жарайды. Мақұл. Қанша жүрдіңдер? Алтай жүрдік қой. Алтай жүргеннен кейін сен оған сөз салдың, екеуің үйлендің. Сөз салдым, достарым шақырып алдым. Сол блогер достарымда сөйтіп сөз салып, ары қарай басталып кетті. Отау құрдыңдар, иә. Оңтүстікте қалай? 20 жастан жасың асса, үйдегілер үйлен, үйлен немесе күйеуге шық деп айтып жатады, иә? Бірақ енді басқа облыстарда, жалпы солтүстік болсын, батыс болсын, шығыс болсын, ол жерде ондай қатты жоқ салт дәстүрге берілу жағындай. Тез тұрмысқа шық деген сияқты. Сен енді ерте құрдым деп ойлайсың ба шаңырақты? Қалай ойлайсың өз басың? Или мен ерте құрдым деп ойлаймын, бірақ жаман жағын ойламаймын да. Ана басқалар бар ғой. Мен ерте үйленіп қойдым. Мә деп сәл жүре тұру керек деген сияқты. Менде ондай жоқ. Наоборот, ерте үйленгеніме қуанамын. Қуанасың. Бұл жалпы кімнің инициативасы болды? Анаң айтты ма саған? Жоқ, өзім айттым. Ол кезде анаң айтқан жоқ па? Үйлен, тезірек ақша тап балам. Жоқ, жоқ, жоқ. Анам бірінші асықпа деп айтты ол, наоборот. Наоборот айтты. Иә, маған асықпа, қоя тұр өзіңнің тіршілігіңді жасап ал. Үйленесің өзің ағаң сияқты деп. Ағам 28 жасында үйленген ғой. Асықпа деп, сосын мен ғой өзім асыққан. Сүйем дедің енді. Иә, мама. Кездестіріп тұрсаң. Ал жалпы енді ерте тұрмыс шығуға, ерте отау құруға қалай қарайсың, көзқарасың қандай? Көзқарасым жақсы. Не үшін? Өйткені екеуің де бала боласыңдар. И сол санамен бірге өсесіңдер, бір қиындықты бірге жеңесіңдер. Неше түрлі қиындықтар еді, қаржылай келеді. Сол жағынан пісесіңдер, бұл айтқанда. Жеке өмірің жайлы айтып жатырмыз ғой. Хайпты да айттық жаңа. Бір кездері өкінішке орай сен жаман бір жаңалық айттың. Иә. Біз араймен ажырастық деп. Қалай болды? Хайп болды ма ол? Ол жоқ, ол хайп болған жоқ. Просто адамдар не үшін хайп деп кетті. Біздің алдымызда блогерлер сондай бір нәрсе істеген екен. Болды, иә, мен есімде. Содан біздікінде солай қабылдатты халық. Ой, сендердікі хайп қой бұл нәрсе. Бірақ шынымен де ол кезде біз енді Алматыға үйреніп қалдық қой. Арай екеміз Алматыда тұрып жүрдік. Күйбең тіршілік. Күйбең тіршілік, сосын Шымкентке бардық. Шымкентке ең бірінші барғанбыз. Ешкім танымаймыз, орта жоқ, үйден шықпайсың. Өзіміздің де, менің де мысалы, өзімнің қара шаңырағым андай сторис түсіретін жер емес, былай айтқанда. Қатты бір ремонт талап етіп тұрған нәрсе еді сол үй. Содан біз, короче, морально қиналып кеттік та. Квартира жалдап тұрдық. Хотя бы сторис түсіріп жүре тұрайық сол жақта, Шымкентте. Анаң қалай қарады бұл? Бұл нәрсеге жақсы қарады. Бөлек тұрамыз деген. Иә, бұл жақсы қарады басында. Жарайды, онда сендердің жұмыстарың болса, мен қаққа барамын деді. Шымкент қой, бәрібір сендердің Шымкентке келгендеріңе қуанып отырмын ғой, айтады мамам. Солай сол жақта жүріп шиеленісіп кетті да, ара екеуміздің қарым қатынасы сол кезде. Қалай ұрыс не үшін болатын көбінесе? Алматыға келе. Иә, Алматыға барайықшы, Алматыға барайықшы. Бәрі Алматыда ғой. Мен де айтамын да. Шымкенттен де бастауға болады ғой, Инстаграм бүкіл везде ғой, ше, интернет бүкіл жерде ғой, мүмкіндік бар. Сет ұстап тұр, 4-4G ұстап тұр деген сияқты. Солай уже ата-анамыз кірісіп кетті да екеуміздің ортамызға. Екі жақтың ата-анасы кіріскен қиын ғой негізі, андай отбасына ең қиыны. Мен өзімнің анамды жақтаймын, ол өзінің анасын жақтайды. Бір рет солай болды. Одан кейін екі жақ келістік, ары қарай тұрып жатқанбыз Шымкентте. И екі айдан кейін мен арайды дипломға жібергенмін негізі. Шымкентке мен жұмысқа кірдім Түркістан сарайына. Қазір коллективімді енді айтып жеткізе алмаймын, қандай ұйымшылымыз. Жақсы көремін өзім жұмысымды. Түркістан сарайы деп аталатын қалалық мәдениет үйі. Тамаша. Сол жаққа арайды да кіргізбекші болдым. Дипломға жіберген кезде
екі жақта жүріп осы ара қашықтық бізге кедергі жасады да. Ол қанша уақытқа кетіп еді? Негізі сол үш күнге кеткен. Сонысымен қалды? Жоқ, қалды болғанда. Ол қалған жоқ. Екеуміздің ұрысымыз пайда болды бір. Үш күннің ішінде? Болмайтын нәрседен ұрыстық негізі ше. Негізі менен де кінә бар, одан да кінә бар. Не үшін басталды ол ұрыс? Маған сұрақ қойды да, қайықтасың, не істеп жатсың. Мен жауап берген жоқпын. Жауап бергім келмеді да, как будто мен отчет тапсырып жатқан сияқты көрініп қалдым да өзіме. Сол кінә менен ғой басы. Сөйтіп ол одан кейін жынданды, не ап жазбайсың, анау мынау сонда мен саған керек емес па, блокқа тықты. Одан кейін мен анама эмоциямен айтып қойдым сол нәрсені. Арай бүйтіп жатыр деп ше. Сосын менің эмоциям өзімнің анама өтіп кетті. Әрине. Иә, сол жаққа қарай сосын звондап, ол кісінің арайлының анасы, иә, менің өзім екінші анам. Сол кісінің ашуына тиіп кеттік былай айтқанда. Сосын өзім точкасын асығыс қойып тастадым да. Сен ба бірінші қойған сонда? Сен ғой бірінші бастаған сонда? Иә, бірінші бастадым, өзім бірінші қойдым. Білмеймін, сондай бір нәрсе болды. Қазір ойлансам, что за тупость да? Қазір сол әрекетін ойлансам ше. Инстаграмға салып ше. Сен бірінші салдың ба? Иә, бекер істедім сол нәрсені. Қазір өкінесің? Қазір қатты өкінемін. Осы өміріміз негізі күшті да, осы үш айды алып тастасақ қой деп армандаймын ше кейде. Сен арайдан әлі кешірім сұрайсың сол үшін? Арайдан иә, кешірім сұрайды. Бірақ неге арай салды өзінің сторисінде, мен өзімнің кінәмді түсіндім, мен өзім кінәмді мойындаймын деген сөздер болды. Қандай кінә ол сонда? Арайда ол жерде мен оны негізі шақырдым, кейін екі жақта жүрген кезде негізі мен оны шығарып салдым ғой пойызға. Иә. Ата-анасын өзім сол дипломға. Арай, өтініш, қайтадан келші дедім. Мен мынаяқта анамнан асып бара алмаймын. Сен келсең, мен сені күтіп аламын, тура қалай шығарып салдым солай күтіп аламын. Сондай сөздер болды да бізде. Сосын ол бармаймын деді. Сен келді, менің үйдегілерден кешірім сұрап бір нәрсе. Сол нәрсені істеуге мен көкіректігім жетпеді. Сөйтіп жағдай ауыр да ана жерде. Сосын жібермей тұр ғой. Иә, мен нем жібермей тұр да. Мен барсам өзімнің анамнан аттап кететін сияқты сезім қалдым да. Ал ол да сондай болып тұр да енді. Ол да бері қарай келейін десе өзінің анасынан. Потому что неге мен оның анасына ауыр сөздер айтып тастағанмын негізі. Не деп айттың? Айтпаймын. Сол нәрсе таң қалдырып отырсың тура ақсың. Жоқ, иә, эмоция ғой енді. Бұл жағынан балалық. Сол сөздер үшін кешірім сұраймын. Қандай сөздер? Ол қызына қатысты ма, әлде сіз сондайсыз деген сөздер ма? Не үшін қайтармайсыз деп айттым да. Мысалы арайды мен дипломға жібердім ғой, қайттан қайтармайсыз ба, анау мынау деген сияқты әңгімелер кетті ғой. Шынымен де эмоция да кете береді ғой. Содан осындай нәрселер болып кетті. Бірақ өзіңді әлі күнге дейін кінәлі санайсың сол жағдайға байланысты? Өзімді иә, кінәлі санаймын. Арай не үшін олай жазды, енді оның да кінәсі бар ғой. Қандай? Арайдың жай отбасыға былай жай қарай салуы, сондай нәрселер болды енді. Қазір емес, қазір аллаға шүкір бәрі жақсы бізде. Бұл нәрсені мен қайтадан қазбалап жатыр деп ойламаңыз. Қарым қатынастарың қалай жақсарды? Түбінде жаңа ажырастық деп айттыңдар, болды, бәрі қайтып келмейді, оралмайды. Содан кейін қалай достасыңдар? Кім бірінші шаг жасады, сен ба әлде арай ма? Ең бірінші қайтадан адамды кім жасады? Арай жасады. Арай өз жасады. Бірақ сен кінәлісің. Мен де кінәлім, негізі ол да кінәлі ғой. Арай не деп жасады бірінші қадамды? Мен Алматыда жүргенде Шымкентке барып, мен осы қадамын же, жігітше сөзімді айтайын, қатты құрметтеймін Арайды, сол үшін одан да қатты сүйіп кеттім десем де болады. Шымкентке өзі барып, анамнан өзі кешірім сұрап, сол жақта болды қалам деп. Соншалықты сүйгені ғой Арайдың. Бұл шынымен де үлкен ерлік. Бірақ сен ерлік жасаған жоқсың, Ақсұңқар. Шеттен тыңдап отырсам. Иә. Бірақ менің де әлі де сұрағым, Арайдың қандай кінәсі бар?
Айтасың, сен ол бүйтті, ол не істеді, мен қазір түсініп отырған жоқпын. Оның кінәсі, біз бірге тұрып жүрген кезде мынандай болып кетті да. Мен істеп жатырмын, мен саған бүйтіп беріп жатырмын. Енді шынымен де Аллах тағала ол кезде несібені Арайға үйіп төгіп берді. Әлі күнге дейін үйіп төгіп беріп жатыр. Ақшалай жағынан. Ақшалай жағынан. Солай анама бір нәрсе сатып алып берсе де маған андай қылып айтады. Сондай нәрсе болып кетті да. И мен қандай өзімді төменге лақтырып тастадым да. Сол нәрсе үшін. Өзі де сұрақ қояды ғой. Сен не істейсің? Үйде жатасың, бір нәрсе. Енді Арай қазір карантин ғой. Менің жұмысым бәрі тоқтап қалды. Жалғыз мен емес. Әншілердің бәрі сондай деп отырмын да мен ше оған. Сондай қиын кездер болды. Осындай нәрсе болды. Енді негізінде Ақсақар сен тыңдап отырсаң, жалпы айтады ғой, үйленгеннен кейін жалпы үйлену оңай, үй болу қиын деп. Бұндай жағдай әр адамның басынан өтеді. Ең бастысы сендер бұл жайтты жақсылап шештіңдер. Қазір арада бәрі жақсы ғой. Мош. Я қарап отырсаң стористарға өте қуаныштымын. Қазір арада бәрі жақсы шынымен де. Қазір ол нәрсе бәріне негіз күліп қараймыз Арай екеміз. Иә, мен қуаныштымын сендер үшін шын жүректен. Және де Арай бұл жолы жаңағы сол жағдайда өзінің қалай сені сүйетіндігін, өзінің ерлігін көрсетті. Сен ондай қызды бағалау керексің. Себебі қазір ондай қадамға көп адамдар бара бермейді. Соны айта кеткен жөн. Көріп жүрмін ғой, өзімде мысалы басқа бір блогерлерді көресің, сол күйі қойып кете салады ғой. Бірақ осы қадам шынымен де бәріміз таңғалдырды. Оған енді мен жаққа неше түрлі негатив сөздер де жазылды. Ой, еркек емес. Жарайды, енді бұл Ақсұңқар, бұл бітті кетті, бұл жай өмірдің бір сынағы деп білейік. Қайта оралмаймыз бұл тақырыпқа. Иә? Ешқашан. Бір кітап болып жабыла қалсын. Иә. Өкінішті жағдай әрине, қазір үйлену, ажырасу тым бір оңай дүние болып кеткен сияқты. Енді жаңа көбінесе адамдар қазір үйленеді, арада балалар болады, қиналады. Мысалы, жақында бір әйел 3 баласымен өзіне қол жұмсады. Бұндай жағдайлар көбіне тұрмыстық жағдайға байланысты орын алады. Тұрмыстық жағдайдан шығады ғой. Өзің білесің. Иә. Біз жаға сатарлық жағдай болды негізінде. Бергі жағын айта салады негізінде. Ақшаның жетіспеушілігі, семьяны асырай алмауы деп ше. Сол да себеп болды ғой сендердің орыстарыңа, мысалы бай қарап тұрсың. Иә, негізі бергі жағы сондай да. Бытавуха. Иә, бергі жағы эмоцияны тудыратын нәрселер осы да бастапқы. И сосын арғы жағына өтіп кеткендер солай екі жаққа кетеді да. Арғы жағы, иә, арғы жағы уже бір-біріңді төмен түсіру да, бет ашылу дейді ғой. Бір-біріңді төмен түсірмеу керек. Бет ашылып кетсе уже шын уже, иә, отбасы болудың құны жоқ та. Енді отасқандарға қанша жыл болды? Құдай қаласа 2 жыл болады. 2 жыл. Енді тәжірибең бар деп айтсақ болады. Тәжірибең бар адам ретінде қазіргі көріп отырған біздің көрермендерге, қыздарға, ұлдарға не айтар едің? Қандай кеңес берер едің? Үйлену мен ажырасуға қатысты. Енді былай ақылды адам болып сөйлемей ақ қояйын. Просто сөзбен айтайын, бір ұрыстың басталатынын сезіп жатсаңыздар бір-біріңізден, просто құшақтай салыңыздар, болды. Кешім сұрай салыңыздар. Просто барып қысып. Иә. Кешім. Сол кезде ештеңе болмайды, ешқандай ұрыс керіс те болмайды. Дұрыс. Сол кезде мына болады. Иә. Арай, жалпы саған күйеуге шыққан соң өзгерді ме? Арай ма? Ол сені өзгерткен шығар. Екеуміз де бір-бірімізді өзгерттік деп айта аламын, жақсы жағына қарай. Сен қай жағына өзгердің жақсы жағынан? Мен қазір жаңа айттым ғой, өзімнің құнымды қоя алатын болғанмын деп. Мынандай нәрсе, иә, иә. Оны саған Арай айтты ма, өз өзіңді бағала деп? Арай айтты, иә. Енді оған дейін анам айтатын, бірақ білмеймін ол кезде не үшін олай істемеген, ақкөңілділігім жеңіп кете беретін ол кезде. Қазір енді Арай айтады. Арай не деп айтады, не деп ұрсады саған? Не үшін, не істейсің дейді да. Айтсай өзің ақшаңды, осындай осындай өзің бағаң бар ғой сенде. Иә, бұл сенің бақытың ғой. Сіздің сөзіңіз ғой, тура осылай айтады. Иә. Содан кейін менде уже соображать ете бастадым осы нәрсені. Сол жағынан сен өзгердің жақсы жағынан. Сол жағынан өзгердім. Ал Арай? Арайды андай да, қалай айтады, бір роль бергенде
асыра ойнап жіберетіндер болады ғой, бір ой қойыңызшы деген сияқты. Бірінші сондай нәрселер көп еді. Өнер адамы дегенді, өнер адамы дегенді арай солай қабылдайтын, сәл жасандылық қосылып кететінше, сол асыра сілтеуденше, бір ана сторизге түсіп жатқанда құрметті достар анау мынау деген, вот сондай жағымен жоқ болатын кішкене, сол жағымен мен кішкене үлес қостым деп айта аламын. Арайға ән айту жағынан да бір түрлі бір жасанды тірліктер болып қалатын. Әлі де сонымен жұмыс істеп келе жатырмыз, бірақ құдайға шүкір барлығы жақсарып келе жатыр. Бірақ маска шешіліп қалды деген сөздер болған жоқ қой? Қалай? Мысалы, үйленгенге дейін басқа қыз болып, үйленгеннен кейін маска шешіліп қалды деген, қазір жаңа айттың ғой, қалыптасып қалған жағдай кезінде. Ондай болған жоқ. Сенде де болған жоқ? Жоқ, менде ондай шығар жоқ. Менде қазір наоборот, маған внимание жетіспей жүрген сияқты сезінемін кейде ше. Сол үшін де актуальный болуға тырысамын да қазір. Потому что қашанғы ел гитарамды тыңдай береді деп ше. Уже сол үшін де авторлық өсу керек деп сондай ой жеп жүрмін. Арай, саған қазір мотивация болып жатыр. Енді бүкіл осы болған жағдайдан қандай сабақ алдың? Бүкіл осы болған жағдайдан басқа адамдардың мнениесін тыңдамау керек. Бұл саған берілген өмір, бұл өмірді қалағанша өзгерт, өзіңнің қалағанша. Осы нәрсені түйдім. Берілмеу керек, сынбау керек. Өзіңнің сүйікті нәрсеңді өзіңнің болашағың ету керек болды. Күшті сөздер. Прям жатталған сөздер болып жатыр, кәдімгі цитата. Жатталмаған. Өзімнің жүрегіммен айтып отырмын шынымен де. Иә. Жатсаң сөздер. Ақ сұңқар деп тұр ғой, кәдімгі цитата айтылды. Енді өздері біледі анда. Мем жасайды дейді ма? Қалай? Иә. Сондай адамдар болса өздері жасауы. Бізде қазір бір нәрсе трендке айналған сияқты. Білесің ба қандай тренд ол? Ер адамдар екінші әйел алу деген сияқты. Енді білесің ғой, бұрын бұл жағдай бір әменгерлік нәрсе болды, ал қазір кәдімгі трендке айналды. Барлығы екінші әйел алғысы келіп тұрады. Сенің ойың қалай? Арай қалай қарайды? Менің ойым оған оншамыз. Арай однозначно. Қазір арай тыңдап отыр деп қорқып отырсың ба әлде? Жоқ, шынымен мен олай өзімнің отбасымды құнсыз еткім келмейді былай айтқанда. Мен ондай нәрсені төменге түсу деп білемін. Егер қажет болса, соғыс жылдарында енді жесір қалған әйелдер болды ғой. Иә, әменгерлік. Егер сондай әменгерлік жағдайында болса, онда болады. Шынымен де қажеттілік болып тұрады ғой ол нәрсеге. Ал былай жетіскеннен екінші әйел алу дегенге мен қарсымын, шынымды айтайын. Бірінші өзіңнің келіншегін. Сен өзің алмайсың. Алмаймын. Өз басым алмаймын. Өзіңнің келіншегіңді бақытты ет. Енді келіншегім, келіншегім деп кетпей, анаңды бірінші орынға қою керек. Мамасының баласы деп айтады мына сөзімнен кейін бәрібір де. Бірақ мен бірінші қандай да жағдай болмасын, анамды бірінші орынға қоямын. Оған түсіндіремін, түсіндіретін нәрсемді. Одан кейін келіншегіме түсіндіремін. Бізде осындай нәрсе. Егер мынандай нәрсе болады да, анаңдікі дұрыс емес, келіншегіңдікі дұрыс болып тұрады да кейде. Кейде. Бірақ та ол нәрсені өзіңнен келіншегіңді кінәлі қылмай, келіншегіңнің айтқан сөзін мен айттым деп өз ойыңмен анаңа жеткізесің да. Сонда мамаң ол нәрсені дұрыс екенін көріп, сен ойлады қылып шешімін қабылдайды да сонда. Балам өйтіп айтып жатыр ғой деп ше. Сол кезде субординация сақталады да. Біраз тәжірибе жинаған сияқтысың сонда. Кәдімгі ақылды. Ой, мен қазір гераклмын десем. Кәдімгі тренинг өткізіп отырсың ғой сен. Бүйту керек, сөйту керек деп. Курс атсайшы? Жоқ. Енді кейбіреулер бірінші аяққа тұрып алғаннан соң үйленемін деп жатады ғой негізінде. Ол қате. Негізінде мен қате деп қабылдаймын. Потому что өзі аяққа тұрып алғанша ақылды болып кетеді да ол адам ше. Сөйтеді да басқа қыз болсын, мысалы қыздар ақылды болып кетеді, 28 жасқа дейін өзінің карьерасын жасайды. Уже оған сай бүкіл жігіттер тупой болып көрінеді тоже оған. Ал жігіттер де дәл солай карьерасын жасайды, анау мынау. Яғни кішкене ақымақтау кезінде тұрмысқа шығып алу керек. Күшті ғой, бірге көрген күшті ғой. Зато не деген, кейін есіңе түсіріп отырсаң бірге қиналған кездер қадірлі өзің үшін бір күшті лав стори болып көрініп тұрады. Соның бәрі үшін өзіңнің миыңда зато шабыттанасың.
иә, айтып жатады ғой негізінде, аяққа тұрып алайын, аяққа тұрып алайын деп бүкіл өмірің өтіп кетеді деп. Адам өзі үйленгеннен кейін Құдай өзі көмектеседі дейді негізінде. Үй жағынан болсын, берекесі кіреді. Берекесі кіреді шынымен де, иә. Сенің берекесі кіреді. Баған айтып жаттың ғой, мен қазір Арайдың продюсер болғым келеді, бұйырса қолдағым келеді оны деп. Иә, шынымен де Арайдың дауысы өте ерекше, керемет. Екеуіңнің ән айтқан видеоларыңды өте жиі Инстаграмыңа салып отырасыңдар. Енді Арайдан қандай жаңа жобалар күтеміз, жаңа әндер күтеміз? Мен сені ұмытам деген әні хит болды, бағана өзің айттың. Тағы қандай ән жазылып жатыр, жаңа айттың, екінші ән жазып жатырмыз деп? Иә, екінші әні сол стильде болады. Өйткені халықтың ең бірінші құлағынан кіріп, бойын алып алған бірінші әні, мен сені ұмытам әні, соған ұқсап екіншісін шығарсақ. Соған ұқсап болғанда қандай ән ол сонда? Қалай ойлайсың, қазір халыққа қандай ән керек? Андай ма? Баяу әндер қой, өзінің әр сезоны болады ғой ән шығарудың. Мысалы күзде баяу әндер, қыста бір күшті мажорный аккордтармен деген секілді. Бұл әнді кім жазды Арайға, мен сені ұмытамды? Мен сені ұмытамды Шохан Уәлихан. Ал сен неге жазған жоқсың? Ол кезде біз екі жақта жүргенбіз. Сонда Арай сенімен ажырассаң деп жатқан кезде келді де айтты, мен Ақсұқырды ұмытуым керек деп айтты ма? Сонда саған арнап жазды ғой, айтпақшы былай. Жоқ, ең солай шығар. Мен сені ұмытам деген жоқ қой, басқа кімді ұмытады? Иә, мен ұмытқысы келген шығар. Сен бұл әнді тыңдаған кезде қандай күйде болдың? Бірінші, біз қайтадан қосылғаннан кейін әлі шықпаған еді бұл ән. Сосын Арай айтты, осындай әнім бар еді, ана жақта жүрген кезде оған қанша ақша салып қойған, шығарайыншы деп менен рұқсат сұрады. Сосын мен әнді тыңдадым. Ұнады. Текстері жүрегіме тиді, тимеді емес. Кішкене бір босап қалғандай болдым. Бірақ өнер адамы ретінде қарадым да ол әнге. Өзімнің бағамды бердім. Өте жоғары деңгейдегі ән. Шохан бауырыма алғыс айтамын сол ән үшін. Келіншегімнің бағын ашқан үшін. Азамат бауырым бар, аранжировкасын жасаған, күшті, халыққа жететін дейді. Екінші ән кім жазып жатыр? Сен ба? Екінші әннің аранжировкасын жасадық. Әнді жазған кім? Әнді Арай екеуміз жазып жатырмыз. Бірге. Жоқ, әнін жазып жатырмыз да, бірақ орындайтын Арайдың өзі. Жоқ, білем, иә. Бірақ әнін жазып жатырсың, композитор ретінде. Композитор ретінде екеуміз өз қарымызды танытып жатырмыз. Яғни Арайдың да бойында композиторлық бар. Иә, өзінің қыры бар. Жақсы. Енді Арайлым екеуің берген сұхбатта үнемі сен Арайға сөз бермейсің, өзің сөйлейсің. Неге? Өйткені журналистер тек маған ғана сұрақ қояды. Қойшы, сол үшін ба? Сол үшін да, енді менен сұрап жатқан кезде жауап беремін, не істеймін? Мен ойласам сен оған сөз бермейсің ба деп. Жоқ. Ренжімей ма потом, неге маған сұрақ қойған жоқ деп? Айтады. Бірақ айтамын да, өзің деп керекті жерлерінде бүйтіп іліп алып кетсең, саған да акцент алады ғой деп ше. Әйел сен үшін қай сатыда тұру керек? Екінші былай, сатыда. Былай, былай. Екінші сатыда. Анамнан кейін? Анамнан кейін, өзімнен кейін. Сенен кейін, яғни кішкене төмен. Жоқ, былай да, мақұл, ақылды болсын, күшті бір ақылды шешім тауып алсын, оныкі дұрыс болып тұрады ғой. Сол нәрсені іске асырар кезде әшейін бір ауыз сұрай салса да менен жетеді. Сол шешімі берекелі болады. Сол үшін де ақылдасып шешу керек. Иә, ақылдасып шешілген нәрсе берекелі болады. Жеке өзің білімдікке салынып істесе бәрібір берекелі болмайды ол нәрсе. Ал сен өзің ақылдасасың ба Араймен? Мен өзім ақылдасам. Шынды айтасың? Шынды айтамын. Барлық нәрседен? Иә, даже бір нотама дейін ақылдасам. Мына нотаны былай қойсам қалай болады, саған қалай есіліп тұр деп ше, солай. Иә, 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 жақсы. Өзіңнің қызың болғанда оны қалай тәрбиелейсің? Өзімнің қызым болғанда, қызды қырық үйден тыю деген бар. Өзінің ұнатқан нәрселеріне қарсы келмеймін. Бірақ сырттай таса, сырт көзге қатты көрсете бергім келмейді. Қалай сонда ол? Жігіттерден тыюға тырысамын болды. Ол қалай тыясың сонда сен? Күйеуге бергенше өзінің пәктігін сақтау керек болды.
нагыл айтайын ба, осылай. Солай тәрбиелеймін. Бірақ өзінің қызығушылығы, мүмкін әнші болғысы келетін шығар. Мүмкін тыймайсың. Иә, мүмкін стюардесса болғысы келетін шығар. Просто ең бірінші өзінің мынау не деп айтады? Пәк несін? Өзінің пәктігін сақтап қалу керек. Иә, сақтап қалу керек. Сол нәрсені мен жетік оған. Сен сонда оны қалай түсіндіргің келіп тұр қызыңа болашақта? Сен өзіңнің пәктігін сақта, пәктігін сақта. Жоқ, олай айтпаймын. Қалай? Қалай? Неше түрлі жол бар? Қандай жолдар? Анасы арқылы жеткіземін. Прямой айтқанда бір түрлі қыз балаға. Анасы арқылы да. Ей, айналайын. Абайла. Ертең қызың осындай болып қалмасын. Тәрбиеле, тәрбиеле. Анасы арқылы беріп отсаң, подачаны бәрі нормально болады деп ойлаймын. Ал ұлды қалай тәрбиеледі едің? Ұлды. Сен что-то жесткий отец болатын сияқтысың. Мүмкін. Қатал. Жоқ, енді кішкентай кезінде ойнаймын, еркелетемін. Өзім де бала болып кететін шығармын. Мен өзім солай ойлаймын, егер біздің Құдай қаласа баламыз болса. Енді Алланың қолында ғой. Иә, дұрыс айтасың. Ал өскенде кішкене? Өскен кезде өз жолын тезірек табу үшін оған қаталдық керек бәрібір де. Өз жолын адаспай табу үшін. Қандай қаталдық? Мысалы, бос болған жігіттер немқұрайлы нәрселермен айналысып кетеді да. Мысалы, жігіт бет бояп жүреді, жігіт бір нәрсе істеп жүреді, андай қыздардың бір кірпігі, шашы дейді. Мен өзім ондайға білмеймін, бір түрлінше перфекционистпін ба, сондай шығандай, сондай адамдар қатарына жатып істеп. Ер адам өзінің еркектік қасиетіне сай жұмыстар істеу керек деген сияқты, өзінің бағытын еркекше ұстап жүру керек деп былай айтқанда. Ал сен кішкентай кезінде қандай болдың? Мен кішкентай кезімде мені қатал ұстады. Мамам енді үйдің кенжесі болсам да қатал ұстап негізінде. Қаталдығын қалай білдірді бұл кісі? Оқтау арқылы білді. Қойшы, ұрдым. Жоқ, мен енді бала болған екен, ойынға жақын боласың. Үйге маман келгенше тапсырма беріп кетеді, мен келгенше істеп қой деген сияқты. Ойын ойнап жүріп ұмытып кетесің, сондай игротекаға кетіп қаласың. Иә, біздің енді жас кезіміз игротекада өтті, былай айтқанда. Иә. Баяғыдай асық ойнау бір нәрсе деген ұшын ғана көрдік та біз ол заманның. Қалған бәрі осы. Counter Strike басталды, иә. Counter Strike, Dota, сондай нәрсе. Сендердің отбасыларыңда жалпы қандай құндылықтар бар? Үлгілі отбасы болу үшін қандай болу керек? Біздің отбасымызда құндылықтар табысты ең алдымен үлкен адам ұстау керек, сонда берекесі кіреді. Кім таппасын? Мен ақша тапсам да, арай тапса да, үлкен адам ұстаса. Анаң ұстайды ма қасында ақшаны? Иә. Yeah. Барлығын анаңа бересіңдер? Барлығын береміз. Енді керек кезде жоқ бермеймін демейді ғой. Керек ақшаны алып отырасың өзіңе күнделікті. Бірақ үлкен адам ұстаған отбасыда береке бар. Мен сол нәрсені түсінем. Өйткені мен өзім де ұстап көрдім. Мен ұстауыма да болады өзімше. Ақшанышы. Бірақ түсіндім да, анама берген кезде. Бірақ маған бересіңдер деп айтқан жоқ, сен өзің шештің соны, иә? Мен өзім шештім, иә. Арай қалай қарайды? Арай да жақсы қарайды ол нәрсеге. Бірден жарайды деп айтты. Иә, бірден жарайды деп айтты. Біз өзіміз бір нәрсе жасар алдында отбасылық жиын болады. Түркістаннан ағам шақырып аламыз. Мәссаған, кәдімгі собрание боласың. Иә, күшті да, былай. Талқылау. Иә, үй бітеді. Үйден кейін Құдай қаласа өзіміздің бір кіші бизнесімізді ашуымыз мүмкін. Сол нәрсенің басын басадық ақылдасып. Шымкенттен бургер деген сияқты бір фаст фуд. Одан кейін Арайлының енді байқасам қыздар қауымы қатты жақсы көреді Арайды ше. Сырттан көремін ғой, суретке түсуге келіп жатады. Сол кезде қыздарының жүзінде Арайға деген кәдімгідей сыйластығы, қызығушылығы байқалып тұрады. Сол үшін де Арайлымға өзінің аты бренд қой негізі, Диарайка деп күшті көрінеді. Диарайка деген бір салонын ашып бергім келеді. Тамаша. Пока что енді Шымкент қаласынан бастап ары қарай көреміз. Қазір жұмыс жасалып жатыр, иә, негізі? Қазір шоу бизнеске жұмыс жасалып жатыр. Содан кейін көреміз. Содан кейін көреміз. Өмірде сен үлгі тұтатын адам?
өмірде мен үлгі тұтатын адам бір рет Мейрамбек ағамызбен бір баняға барып қалдық та. Мхм. Сол кезде маған күшті бір сөз айтты да Мейрамбек аға. Не деп айтты? Мынау өмірде дейді да, сен араласуым керек деп бес адамға птичка қойшы дейді да. Бес өзің пик қой, пик деп санайтын адамдарыңды сөйтіп араласып, олармен птичка қойсаң, ана бес адамға уже саған птичка қоятындар пайда бола бастайды дейді артында. Күшті сөз да. Өзің үлгі тұтатын адамдармен аралас, кездес, оларды, олармен араластым деп уже птичка қой, уже саған артыңнан птичка қоятындар пайда болады дейді да. Күшті сөз да, былай айтсаң кәдімгідей. Қазір птичка қойып отқан адамдар бар ма? Қазір бар. Сонда да арасында ең үлгі тұтатын адам кім? Сен ең үлгі тұтатын адам негізі Мейрамбек аға. Өзі мен өзі, иә, мен өзімнің болмысымда сол кісімен ішкі жан дүниең. Иә, ұқсайды. Ұқсатасың. Ұқсатам. Өмірде құндылықтарың не басты? Өмірде басты құндылықтарым ешкімнің ала жібін аттамау, ақысын жемеу, барынша поддержка беру. Егер өзіге поддержка сұрап атса, неге қолдау көрсетпеске? Шынымен де егер одан бір нәрсе шығатын болса, далбасылап сұрайтындар да бар. Кейде мен не істесем болады, мен мынандай нәрсем бар деп жоқ нәрсесін айтып мақтанып отырады да, көрініп тұрады көзге ол нәрсе. Ал шынымен, шынайы ниетпен сұраған жанға қарсылығым жоқ. Барымша қолдау көрсетем. Ақсұңқар, неге қатты өкінесің сен? Жаңа айттым ғой, сол өткен үш айға өкінемін қатты. Сосын неге қатты өкінетінім бе? Бар ма тағы да? Қатты өкінетінім жоқ, басқа. Басқа жоқ. Алла. Соңғы кездері сені не қуантады? Соңғы кездері мені сол үйдегі ремонттың бітуі. Кәдімгідей уже менде байқайсыз ба, ойлайтыным ремонт. Үйде ремонт жасау оңай емес. Иә, только мен қазір ойлап жүргенім сол. Одан кейін қуантатын нәрсе сол арайлымның шығармашылығы, өзімнің де шығармашылығым өсіп жатыр, аллаға шүкір. Шымкенттің аурасы өсіп жатыр. Баяғыдай той әншілері емес, қазір уже современный көзқараспен қарайтын әншілер Шымкенттен кәдімгідей шығып жатыр. Былай өзім кейде сұхбат жүргізіп көремін ғой, Шымкенттің бір бауырымды шақырып аламын, әнші бауырымды Шымкенттегі қызмет етіп жүрген. Зерттеймін да, сен не істегің келеді, мынандай айтып береді. Кәдімгідей оның да бір өзінің ойы бар да. Осы Алматыдағыдай сөйлегенде қуанамын да мен Шымкенттің адамыңшы. Сөйтіп оның да творчествосына кіріскім келеді. Мен қазір Шымкентке бардым, енді менің де тыңдармандарым бар ғой. Иә. Шымкенттегі осы ұжымдастарыма айтамын ғой, мені пайдаланыңдаршы, өтініш. Менімен бірге кавер түсіріңдер, жасаңдар жасайтын нәрселеріңді. Мен Шымкентке келдім, туған жеріме қызметім болсын бұл. И солай қазір коллективпен. Бесплатно. Иә, бесплатно. Сен өзің айтып алыпсың, 20 теңге сұрап жүрме? Жоқ. Қазір құдайға шүкір, өте ашық болған сияқты. Өз басыңа ұнады ма? Сұрақтар ұнады ма саған? Өзіме ұнады. Қандай сұрақты тағы да қояр едің? Өзіме ма? Иә. Нені сұраған жоқпыз біз сенен бүгін? Барлығын айттық па? Барлығы. Точно. Барлығын айттық, иә. Мынаны айтуым керек еді деген нәрсе болмай ма сенде ертең? Бәрі ашылды ғой, болды. Үш айда болған нәрсені айтып бердім ғой даже арай қыз. Айтпаймын деген нәрсені айтып бердім, одан артық не керек? Иә, бағдарламаның соңында көрермендер өздеріңіз білесіздер, бізде рубрика бар. Бұл жаңағы енді кішігірім ойын сияқты, қазір айтайын саған. Қолыңа гитараңды алсаң, мен саған қазір сөздер беремін. Сол сөздерден сен ән шығаруың керек. Так, мына микрофонды көмектесіп жіберейін. Видите, я сама сделала. Я сама сделала. Мен сен дайындалып отырсың ғой. Мен саған сөздер беремін, дайынсың ғой. Мен саған айтамын, сен ән шығарасың сол сөздермен. Бірінші мен саған, сен давай айта бересің, мен саған сөздерді қоса беремін, сен алып кетесің, жарай ма? Көреміз сені. Мен бірақ ақын емеспін ғой, композиция. Мен ақын емес едім.
ақын бола саласың. Давайте. Қара, сұлу қыз, таңғы сағат 6, кептеліс Анара гитара. Кеттік. Сұлу қыз, таңғы сағат 6, кептеліс Анара гитара. Ма? Мен әні шығатып бейін, сөзін өзіңіз білмейін. Давай, кеттік. Давай. И сұлу қыз. Сұлу қыз. Таңғы сағат 6, кептеліс Анара гитара. Қандай күшті ән шықпатыр. О, класс, супер. Сен білесің ба? Бұл әнін мен үйреніп алдым ғой. Енді мен бұл әнін шығарамын да мен шығардым деп айтам. Түсіндің ба? Қосқа бағдарлама айтып отыр ма, Анара мен ән ұрлап алды деп. Өте керемет ән шыққан сияқты. Қандай күшті мотив. Және де енді Ақсұңқар бүгін гитарамен келіп отыр. Біздің камерлерімізді естіген жандар қазір сұрайтын шығар, екеу ән шырқасын деп. Ақсұңқар гитарамен сүйемелдейді, мен үнді ән шырқайтын боламын. Тум хи хо, кеттік. Кеттік ал. Хам тере бена брена еса кетте, тере бена кя бджу демнера. Тучу се чута кар хо жаенге, то худ се хо жаенге жуда. Кюнки тум хи хо, аб тум хи хо, зиндеги аб тум хи хо. ओ जानती मेरा दिल ते ही मेरी आशिकी अब तुम ही हो Осындай әдемі әуенмен біз табу бағдарламасын аяқтаймыз. Бүгінгі бағдарламамыз, бүгінгі біздің сұхбатымыз сіздерге ұнады деген үміттеміз. Келесі бағдарламада кімді көргілеріңіз келеді, міндетті түрде комментарийға жазыңыздар, лайк басыңыздар, трендте болайық. Қош сау болыңыздар! Ақсұңқар, рахмет, күшті. Қазір біз еще тағы жазамыз сәндерді. Так, давай келесі ән. Қандай, тез, уака-уака давай. Do you know what feels like? Do you know matter? Because the silver dust of the sail, the back in the saddle. You're gonna fall in line, never just watching. You're gonna see it, we're gonna close, and this is over. The flash was on, you're feeling, but you gotta believe it. When I think it, I when I think it, I tell me not, me not, Zangalewa. This time for tabu, tell me not, me not, vaka, vaka, tell me not, me not, Zangalewa. This time for tabu, woo! Күшті ойнайсың, тамаша. Қымбатты көрермендер, артық кем жерім болса, шынымен де кешіріңіздер. Ойбай сен бұрандай, кешіріңіздер. Барынша енді сырласуға тырыстық. Я, біз ашыла сұхбат айттық бүгін болды бізде, я. Ашылғын кеп жүрет, осылай. Ашылдың ба, мен сен аштым ба? Ашылдым. Саған ұнады ма біздің бағдарламамыз? Әрине, күшті. Я. Қош, сау болыңыздар. Көп-көп. Біздің көрермендерге не тілейсің? Зор денсаулық. Денсаулық болса, барлығы болады, бас аман болса. Дұрыс айтасың. Береке, бірлік елімізге тілеймін. Табу бағдарламасын көріңіздер, достар, әрқашан жаңа айттым ғой, трендте жүрейік. Ақсұңқар алдарыңызда өте талантты гитарист жігіт. Және де скоро менің инстаграмда және Ақсұңқардың инстаграмында жаңа кавер. Концерт. Рахмет, қыздар, жігіттер! Всех люблю!